айта салайықшы, бір кісі шығып ой тастады. Осындай қиыншылық кездерде, түген жерде мал қырылып жатыр, пәлен жерде жылқы қырылды, халықтың шөбі жоқ, осындай жеуге асы жоқ, қан жұтып қиналып жүрген кезде, міне енді құрбан айт, құрбан айт деп басты ауыртып құрбандық шалмай-ақ, осы жоғалтқанымыздың бәрі құрбандық болсын деп ниет қылып, еш нәрсе жасамайық деп ұсыныс жасапты. Былай қарасаңыз, қандай керемет елге жанашырлық, ай шіркін ай. Бірақ тілін қышиды ғой, құрметті бауырлар. Той тойлап атқан адамдарға неге тойыңды тойлама, балаңды үйлендірмей-ақ қой деп ұран тастамадыңыз. Қызы, немесе не деген үлкен мейрамдарымыз өтіп атыр қазірде, кешеде салюттар атылып атыр. Сол салютты атылмасын, соны атпай-ақ қойыңызшы деп неге үндеу тастамадыңыз? Немесе бюджеттен бөлініп атқан қаражаттарды азайтыңыз, мында кетіп атыр, анда кетіп атыр деп ішіне кіріп неге соны айтпадыңыз? Бәлкі халық өзінің еркімен жасайтын садақасын, ол бюджетке ешқандай қатысы жоқ. Оның халық өзінің ниетінен, бұл тіпті діни ғана мейрам емес, бәлкі халықтың дәстүріне кетіп қалған мейрам. Сол мейрамда садақа беру арқылы, құрбандық шалу арқылы, өзі ғана жемейді оны, жұртқа беріп, жағдайы төмен адамдарға, басқаларға беріп, ет үлестіріп, жақындық танытып, сондай бір керемет нәрселерді жасап атқан адамдардың қолынан ұстау, бұл әдемі ой деп ойламаймын. Бұл өте керегар, дұрыс емес пікір, оған мен қосылмаймын. Оны қолдап, дұрыс деп айтқан адамдарды да қолдамас едім. Бұл дұрыс емес экономика. Бұл әлеуметті бір дұрыс емес жаққа бұру, жасанды сөздер арқылы ұран тастау ғана болады. Құрметті бауырлар, құрбандық шалатын адам шариғатымызда айтылады. Жағдайың болу керек дейді. Жағдайың төмен адамға құрбандық шал деп міндеттемейді ешкімді. Екіншіден, жағдайыңыз бар екен, оны мемлекеттің бюджетінен бөліп ал демейді. Оны сенің үйіңе әкім келіп шалып берсін демейді. Өзіңнің қаражатыңнан артылдырып шал және өзің кішкентай жеп қалғанын халыққа үлестір дейді. Бұл деген сөз, бұл елге беру, халыққа үлестіру. Құрметті бауырлар, құрбан айт алдымыздағы 20-шы шілдеде болады. 21-і, 22-сі осы 3 күн кереметтей айт. Осындай мейрамда біз өліктерімізге баратынымыз сол үшін ол кісілерге барып қайғысын еске түсіру емес. Бәлкі ол кісілерге баратындағы мақсатымыз біз сол кісілердің үйіне барып көңілін көтеру, жылама, көтер, мейрам деп жақсы сөздерді айтып көңілдерін көтеріп кету, құрметті бауырлар. Мән мағынаны өзгертудің дұрыс еместігін қайта айтып кетемін. Құрбандық мейрамы адам баласының өз жан басына осындай қиыншылық, осындай ауыртпашылық зардаптан аман құтылайық деп, басымызға түскен неше түрлі қайғы қасіреттерден құтылайық деп адамдар мал сояды. Міне соның мағынасындағы дүние. Бұл жай ғана садақа емес, бұл бәлкі жылына бір-ақ рет келетін үлкен дүние. Құрбан айттың осындай бір нәрсесін ұмытпасаңыздар.